Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер, ғажап пен сұмдық арнасына қош келдіңіздер. Әлем бойынша мыңдаған адамдар толық, қалағанша тойып тамақ шалмай жүр. Дұрыс тамақ ішпегендердің кесірінен түрлі ауруларға шалдығып, азап шегуде. Адам баласы малдың етімен міндетті түрде қоректену керек. Себебі оның бойынан бөлініп шығатын зашу шалқын нәрі адам ағзасына күш беріп, түрлі аурулардың бетін қайтарады. Енді ойлай беріңіз, әлем бойынша адам денсаулығы үшін қорек, тамақ үшін қаншама мал сойылып жатыр. Жыл сайын жер бетінде адам саны өскен сайын етке деген сұраныс өсіп келеді. Егер осы қарқынмен адам баласы 10 миллиардқа жетсе, түп-түбінде жейтін мал таппай, еттің тапшылығы байқалып, адамның көбісі ауруға шалдығады дейді білгіш оқымыстылар. Жалпы болашақта малдың өсіп-өнуіне экологияда көп зиян тигізеді екен. Себебі машинадан, түрлі техникалардан бөлінетін улы газдың салдарынан ауыз судың тапшылығы мен малдың тікелей қорегі құнарлы шөптің өсуі бәсеңдеп келеді. Бір сирдан 1 килограмм ет өсіп шығу үшін ол 3 тонна су ішуі тиіс. Енді қанша шөп жем керек екенін топшылай беріңіз. Елімізде өңделген бидайдың 30% осы малды бордақлауға жұмсалады. Оның үстінде қазір шабындықтың қысқарып, шөптің құнарсызданып бара жатқанын мал бағып отырған кісілер өте жақсы біледі, түсінеді. Қазір түрлі арулардың бетін қайтару үшін малға епке жасайтын білеміз. Кейін егер экология осы қарқынмен бүліне беретін болса, малды қанша ексе де, ауа райы арқылы жұғатын аурулардан малды қорғап қалу қиынның қиыны болмақ. Бір сөзбен айтқанда, болашақта сиыр, жылқы, қой, түгіл, тіпті құстың өзін өсіріп өндіру қиындай түседі дейді зерттеуші мамандар. Қысқаша айтқанда, жейтін ет тапшы болса, басқа-басқа қазақ пен қасқырлар бірінші қырылатын шығар. Болашақта келуі мүмкін ет тапшылығының алдын алу үшін ғалымдар түбегейлі зерттеудің арқасында искусственный, яғни жасанды ет жасап шығарды. Жасанды ет қадымғы малдың құстың етінен еш айырмашылығы жоқ. Дәмі де, құнарлығы да бірдей. Тіпті малдың етінен қарағанда адам денсаулығына әлде қайда пайдалы дейді. Жасанды ет ең алғашқы 2010 жылы жасалып шығарылып, алғаш сатылымға 5 доллар бағамен шыққан. Қазіргі таңда жасанды етке деген сұраныстың арқасында жасанды еттің бағасы 10 долларға жеткен. Енді бұл ет қалай жасалады, соны сараптап көрейік. Кәдімгі мал жануарының етінің клеткасын, яғни ұяшығын алып, оны арнайы құтыға орналастырады да, сол еттің ұяшығын арнайы жасанды витаминдермен қоректендіреді. Сол құтыдан ол ет болып өсіп шыға келеді. Малдың етінен қарағанда жасанды етті жеу қауіпсіз екен. Себебі жануардың нені жеп қоректенетінін білу қиын. Мүмкін ол қандайды бір ауру жұқтыратын болуы мүмкін. Бір сөзбен айтқанда, тірі малдың етін жеу қауіптірек. Ал жасанды етті өзің қалаған түрде өсіріп аласың, әрі оны таза нәрсемен арнайы құрылғының көмегімен қоректендіресің, ауру емес екеніне толық көзің жетеді. Тіпті бұл ет өсіргіш құрылғыдан етті майлы, майсыз етіп те өсіруге болады. Тауық, жылқы, сиыр қандай малдың етін жегің келеді, қалауынша істеп шығаруға болады. Міне осы істі еуропалық ғалымдар қазіргі таңда ақырындап қолға алып жатыр. Жасанды ет жасап шығару экономикаға кері әсер еткенмен, оның жақсы жағы сол, мыңдаған құстарды, малдарды өлімнен, қатыгездіктен құтқарады. Болашақта тауықты жұмыртқасы үшін ғана өсіріп, сүт ішу үшін сүт қоректі жануарларды ғана асырайтын болатын шығармыз. 2018 жылы мыңдаған фермерлер бұл жаңалыққа қарсы шығып, биліктен жасанды ет жасайтын қоймаларды жабуын талап еткен. Фермерлердің түсінігінше, табиғи еттен артық ет жасап шығару мүмкін емес. Қанын ағызып жеген малдың еті ғана адамға пайдалы дейді. Осында үлкен алпауыт фермерлердің ықпалынан жасанды ет шығаратын қоймалар жабылып қалмаса да, әлем бойынша кең етек ала алмай отыр. Былайша айтқанда, әзірше мыңдаған жануарлардың тонналап қандары ағылып, еттері экономикаға қыруар қаржы түсіріп тұр. Енді өздеріңіз топшылап көріңіздер, ешқандай малды өлтірмей-ақ жасанды ет жасаған дұрыс па, әлде қыруар жануарлардың қанын ағызып, табиғи ет жеген дұрыс па? Ал мен үшін анығын Алла біледі. Әр заманның өзінің ыңғайына қарай шығарылатын шығар. Жасанды ет жасайтын қоймалар фермерлер мен бизнесмендердің жаппай қарсылығына қарамастан өз істерін бүгінгі таңда жалғастырып келеді. Тек Еуропаның көптеген елдерінде бұл өнімді жасап шығару үшін компаниялары көбейе бастаған. Франция, Индия секілді халқы көп елдер бұл бастаманы қолдап, жасанды ет жасайтын компаниялардың дамуына тіптен қаржылай көмек те беріп үлгеріпті.
Әлем жаңарып жатқанда Қытай қалыс қалсын ба? Оларда бұл істі қолдаушылардың қатарынан табылып, бірнеше қалаларында істемекші болып, тырысып жатқан көрінеді. Жасанды ет жасау процесі осындай тез белең алып жатса да, әлі де болса әлемдік базарларға шығарыла қойған жоқ. Егер жасанды ет әлемдік базардан орын алатын болса, онда әлемдік экономикада өзгеретін шығар. Себебі жасанды ет табиғи етке қарағанда екі есе арзан екен. Жасанды ет жасау тек экономикаға ғана өзгеріс әкелмесі анық, ол адам санасының жаңаруына, біздің әлемге деген түсінігіміздің түбегейлі өзгеруіне әкеліп соғуы мүмкін. Күндердің күнде болашақтың адамдары масқара, бұрынғы заманғы адамдар аштан өлмес үшін миллиондаған жануарларды аяусыз қырған екен деп сөйлеп отырмасына кім кепіл? Ет жеп, ептеп, жақсылыққа беттеп отырған құрметті көрермендер, осымен біздің бейнеміз таман. Егер бейне ұнаса лайк басып, лайықтап, ұнамаса дизлайк басып, айыптап отырыңыздар. Сіздермен болған ғажап пен сұмдық арнасы, аман сау болыңыздар.